Саламатсыздар ма, студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы ұйымдағы ақпарат түрі, кодтау әдістері. Дәрісіміздің мақсаты ақпарат түрлерімен және кодтау әдістерімен танысу. Дәрістің жоспары символдық ақпарат түрі, сандық ақпарат түрі, графикалық ақпарат түрі, компьютер жадысындағы дыбыс. Бірінші таңбалы ақпарат түріне тоқталатын болса, ұйымда бір символды кодтау үшін 8 бит, 8 разрядты керек. Ал 256 түрі символдары кодтауға мүмкіндік береді. Стандартты 256 символдар кодын ISK деп атайды. Яғни ISK жиынтығы ақшта Американдық стандарттар институтында құрастырылған, бірақ басқа мемлекеттерді пайдалануға болады. Себебі 256 символдық екінші жартысы, яғни 128 символды арнайы программа көмегімен басқа символдарға ауыстыруға болады. Мысалы, біздің елде ол символдар кириллица символдарына алмастырылған. Бір ISK код символын сақтауға келетін жады көлемі 1 байт. Кодтау процесінің кемшілігі код жиынтығының 256 символмен шектелуінде. Егер символдарды кодтау үшін басқа разрядты қолданбаса, кодтау диапазоны кеңейтілгендігі белгілі. Ондай жүйе 16 разрядты жүйеге негізделіп жасалған және әмбебап Unicode деп аталады. Ол кодтау жүйесі 2.16 дәрежесі, яғни 65536 түрі символдарды қарастыруға мүмкіндік береді. 90-шы жылдардың екінші жартысында техникалық құралдар қажетті деңгейге көтеріліп, программалық құралдар және құжаттар әмбебап кодтау жүйесіне көшті. Форматтарды ортақ стандарттау алфавиттерді қолдануды халықаралық деңгейде реттеп отырады. Сандық ақпарат түрлері компьютер жадысында стандартты сақтауға екі формат қолданылады. Тұрақтандырылған нүкте мен фихес және жылжымалы нүктемен флот тұрақтандыру форматында анықталған сандар тек бүтін сан ретінде баяндалады. Ол жылжымалы нүктеге байланысты нақты сандар бөлшектеп және бүтін болып бөлінеді. Яғни бүтін сандар ұйым жадысындағы бүтін сандар шектелген мәндер аралығы сол сандарға сақтауға қажетті жады ұяшығының көлеміне байланысты болады. Яғни К разрядты ұяшықта бүтін сандардың түрлері 2 К мәндері сақталуы мүмкін. Мысалға, компьютерде 16 разрядты ұяшық қолданылады, яғни ол 2 байт болуы мүмкін. Ол 16 разрядты ұяшықта бар жоғы 2016 дәрежесі 65536 түрі мәнді сақтауға болады. Егер тек бүтін сандары қолданатын болса, мәндер 0 мен 65536-ның аралығында болады. Егер оң және теріс сандарды аралас қолданбаса, мәндер аралығы минус 32762 мен 32767, яғни минус 2-нің К минус 1 дәрежесі мен 2-нің К минус 1 дәрежесі аралығында тең болады. Яғни біреу минус, яғни біреу плюс. Яғни бұлар К разрядты машиналық сөйлемде сақталған N бүтін санының ішкі көрінісін алу үшін қолданады. Яғни олар қандай жағдайда N санын екінші сан жүйесінде ауыстыру үшін алынған мәнді сол жағынан К разрядқа дейін тағайындалмаған нөлдермен толтыру үшін қолданылады. Енді келесі теріс бүтін сандар жазылуының ішкі көрінісі үшін қажет. Ол уақытта қандай бағытта қолданысқа ие болады? Мысалы, оң N санының ішкі көрінісін алу үшін 0-ді 1-ге, 1-ді 0-ге ауыстыратын кері кодтарды алу, алынған санға 1 қосу болады. Яғни берілген теріс бүтін сандарды қарастырылған пішін қосымша код деп аталады. Яғни қосымша кодты қолдану қосу амалында келмеген санды алудағы қосымша кодпен алуды алмастырады. Яғни мысалға 1607 санның ішкі көрінісін алайық. Яғни
оң сан ішкі көрінісі ол мынандай сан болуы мүмкін. Сан болуы мүмкін, кері коды ол 11, 11, 10, 01, 10, 11, 10, 00 болуы мүмкін. Бірді қосу мәні ол 11, 11, 10, 01, 10, 11, 10, 01. Бұл, яғни, 1607 санының ішкі екілік санау жүйесіндегі көрсетілген. Яғни, ал 16 санау жүйесіндегі пішіні F9, V9 болатын болса, екілік разрядтар жады яшығында 0-ден K-ға дейін оңынан солға қарай номерленеді. Үлкен K разрядтарының ішкі көрінісі кез келген оң сан үшін 0-ге тең. Ал теріс сан үшін ол 1-ге тең болады, сол себепті разряд таңбалық разряд деп аталады. Нақты санда, яғни нақты сандарлар қалай болады? Жылжымалы нүкте форматы R бөлшектік санының көрінісі, яғни R тең болады M көбейтілген N, яғни N-нің π дәрежесі болуы мүмкін, ретті болып табылады. Электр есептегіш машинасының бөлшек сандар түсінігіндегі қалыптастыру пішіні қолданылады. Яғни электр есептегіш машинасында ауыспалы нүкте түрінде қалыпты сандар көрінісі пайдаланылады. Негізі M келесі шартты қанағаттандыру керек. Яғни ол қандай болу керек? 0,1 үлкен немесе кіші немесе тең M-нан, ал M ол кіші, яғни бірден. Компьютер жадысында M мантисасы бүтін сан болып, тек сандық мәндерден тұрады. Сондықтан бөлшек сандардың ішкі түсінігі мантиса және қатар екі жұп сандарынан құралады. Яғни бұлар электр есептегіш машинасы әртүрлі типтеріне бөлшек сандары пішінінен әртүрлі нұсқалары қолданылады. Бөлшек санының 4 байттық жады яшығындағы ішкі көрінісін мысалы қарастыратын болсақ, яшықтарда санның келесідей ақпаратты сақталу керек. Мысалға, сан таңбасы, ретті және мантиссасының сандық мәні. Бізде бірінші кестеде көрсетілген бірінші байт, екінші байт, үшінші байт және төртінші байт. Яғни бірінші байттағы үлкен бетте сандық таңба сақталады, яғни ол 0 плюс болады. Содан кейін 1 минус, қалғаны 7 бет болуы мүмкін. Байттағы машиналық қаттар орналасады, яғни ал келесі 3 байтта мантисса сандарының келесі мәндері сақталады. Олардың барлығы 24 разряд. Банаға бізде қатарлар теріс және оң болуы мүмкін. Яғни 128 мәнді оң және теріс мәндеріне қарап, 64 пен 63-ке тең екіге бөлсек болады. Яғни бөлшек сандарының ішкі жазу түсінігі үшін қажетті қандай нәрселер қамтылады? Бірінші, ол берілген санның модулін екілік санау жүйесінде 24 орынды сандармен алмастыру, екінші екілік санау жүйесінде келтіру, үшінші екілік санау жүйесіндегі формулалармен машиналық ретті табу. Енді бізде келесі көрсетілетін мысалға 250 мың 1875 санының ішкі жазуы, мысалға бірінші 250 бүтін 10 мыңнан 1875, яғни ол екілік санау жүйесінде ауыстырғанда мынандай санға тең болады. Келесі екілік санау жүйесі, яғни ол мантисасының негізі 2-нің ондық дәрежесі, мысалға ол 10 болады. Ал 8-діктің 10 есінде ондықтағы көрінісі ол бана 2-дік жүйеде ол 1000 болады. Яғни 1000 екілік жүйеде болады. Ал енді осындай
бізде мысалдар келтірілген. Біздер, сіздер бұрын бірінші курста, яғни екінші курста сіздер ақпаратты коммуникациялық технологиялар пәнінен осы санау жүйелеріне тоқталып кеттіңіздер, яғни ақпаратты кодтау тақырыбында. Сондан сіздер естеріңізде бар шығар. Бұл мәліметтер енді бізде бірінші байт, яғни кестеде көрсетілген екінші байт, үшінші байт, төртінші байт, яғни машиналық тәртіп бізде ол банаға кестеде екілік жүйелерде берілген. Иә, бізде 16 санау жүйесіндегі пішіні мынандай болатын болса, иә, 48 FA мысалға 3000 болатын болса, көптеген бөлшек сандар компьютер жадысындағы көріністерде шектелген деп дискретті болады. Компьютер жадысындағы бөлшектер саны санның нақты көрінесі келесі формулармен есептеледі. Яғни бізде формулалар берілген. Мұндағы т дегеніміз екілік разрядты мантисталар саны. Мұндағы у дегеніміз математикалық реттің ең үлкен мәні. Л дегеніміз реттің ең кіші мәні. Қарастырылған мысалда көрсетілген. Енді бізде үшінші тарауымыз бойынша графикалық ақпаратты көрінісі, яғни графикалық ақпаратты 0 және 1-мен көрсетілетін әртүрлі екі нақты жолы бар, яғни растерлік көрінісі белгілі бір бит санының көмегімен растерлік графиканы қолдану арқылы пикселіндегі әрбір элементінің түсі кодталады. Енді растерлі әдісі қолданылған әрбір байттың белгілі бір бит саны бөлінеді және биттің тереңдік деп аталады. Әрбір түс үшін белгілі бір екілік код болып келеді. Код 0 мен 1-ден тұрады. Мысалы, егер биттік тереңдік 1-ге тең болатын болса, онда әрбір пиксель үшін 1 бит бөлінеді. Яғни 0 қара түске, ал 1 ақ түске сай болып келуі мүмкін. Яғни суретте тек ақ қара түсті болса, осындай болуы мүмкін. Экрандағы барлық әртүрлі түстер негізі 3 түстің қоспасынан пайда болады: қызыл, көк және жасыл. Осындай түсті қолданылатын дисплей банаға бізде RGB мониторы деп аталады. Егер биттік тереңдік 2-ге тең болатын болса, онда әрбір пикселдегі 2 биттік бөлініп 00 қара, 01 қызыл, 10 көк, 11 қара түске боялып, түс 4 түс қолданылады. Егер биттік тереңдік 3-ке тең болатын болса, онда 8 түс қолданылады. Сондықтан графикалық программалар суретке 2, 4, 8, 16, 32, 64 және сол аралықтағы 256-ға дейін тағы сол сияқты түстер қолданылады. Мысалға, ақ қара экранда бір пикселді ақпарат қанша бит видео жанында алады деген сұрақ қоятын болса, оған мынандай жауап тауға болады. Иә, мысалға, К тең болады 2-нің n дәрежесі формуласын қолданамыз. Мұндағы К дегеніміз дисплей, ал n дегеніміз видео жадындағы биттер саны. Әрбір пиксель үшін біздің жағдай үшін катинг ол екіге тең, ал 2-нің n дәрежесі ол екіге тең. Осындан n тең болады бір бит, бір пиксель бұл үшін, яғни n мәнін биттік тереңдік деп атайды. Видео жады графикалық бейненің ақпаратты сақтайтын жедел жады болып табылады. Растерлік графиканың негізгі кемшілігінің бейнені сақтауға үлкен көлемі жадыны талап етуінде. Векторлық көрініс вектор графиканы қолданған кезде компьютер жадысында әрбір графикалық бөлшектерінің геометриялық объектілерінің мысалға кесінді, шеңбер, тікбұрыш, тағы сол сияқты математикалық сипаттамасы алынып, олардың негізінде бейнені құрастырылады. Яғни векторлық графиканың негізгі бізде кемшілігі жоғары сапалы бейнелер болып табылады, бейне фильмдер және суреттермен жұмыс істей алу болып табылады. Яғни арғарай бізде төртінші компьютер жадысындағы дыбыс, яғни дыбыс ақпараттармен жұмыс жасау әдісі емнің өте кеш келіп жетті, яғни ол 90-шы жылдары болды. Сондықтан да дыбыстық ақпаратты екілік кодты көру стандартталмаған, яғни қолданыстағы корпоративті стандарттар ол бірінші FM әдісі, дыбыстық физикалық жаратылысы белгілі бір жүйелік аралығындағы ауа арқылы
ол берілетін дыбыстық толқындар болып табылады. Яғни күрделі дыбыстарды сандық кодта сипаттай алатын әрбір сандық синусоида болатын әрбір жиілікті гармониялық сигналдардың қарапайым кезектілігіне бөлуге болады. Бізде компьютер жадысында арналған дыбыс толқындарын екілік санау жүйесіне алмастыру процесі. Ол дыбыстық толқын, содан кейін микрофон, қабылданатын электр тоғы, аудиоадаптер, екілік код, ем жадысы. Содан кейін бізде дыбыстық ақпаратты орындау үрдісінің емнің жадысында сақталуы, ол ем жадысы, екілік код, аудиоадаптер, айнымалы электр қуаты, динамикалық дыбыс толқыны. Яғни аудиоадаптер дыбыс тақташасы дыбысты шығару мен қабылдауына байланысты дыбыстық жиілікті электр толқындарын сандық екілік кодта алмастыратын арнайы құрылғы болып табылады. Дыбыстық жазу үрдісінде аудиоадаптер электр тоғының белгілі бір периодтағы амплитудасын шешіп алынған аралықтағы екілік кодты регистрге тіркейді, яғни регистрдан алынған кодты компьютер жадысына жазады. Компьютерлік дыбыс сапасы аудиоадаптер мінездемесімен анықталады. Бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды. Келесі дәрісте кездескенше сау болыңыздар.